Өткен батырмалардың бірінде Зирузаның киноға түсейін деп жатқанын айтқан едік. Енді өне түсірілім жұмыстары басталып кетті. Бойжеткен «Ана жүрегі» телехикаясында басы рөлдерінің бірін сомдайды. Оның кейіпкерінің аты Сара. Бұл жас әншінің алғашқы рөлі болмақ. Продюсері Ерлан Әлімов Зирузаның актерлікпен қатар әншілікті қатар алып жүретінін айтты. Айтпақшы, олар жақында жаңа ән жазуды жоспарлап та қойған. Түсіріп жатқан туынды болса, күзге қарай көрермендерге жол тартады. Ендеше Зирузаға сәттілік тілей отырып, телехикаяның жарыққа шығуын асыға күтеміз.